Қадырменді көрімеміз, тікелей эфирдеміз. Бүгінгі қонағымыз студия төріне жайғасты. Ендеше таныс болыңыздар. Иә, бүгін бізде қонақта ерекше қонақ десем де болады. Әйел инструктор бізде Алия Ақбаевна келіп отыр. Қош келдіңіз дейміз. Қош көрдік. Қалыңыз қалай, қалай жеттіңіз? Жақсы, аман есен. Иә, қонағымызбен таныспас бұрын бізде арнайы сюжет бар. Сол сюжетке кезек берейік. Алия Ақбаева Шымкент қаласының Қайтпас елді мекеніндегі Самұрық балабақшасында тәрбиеші. Ол осы қызметіне қосымша сенбі, жексенбі күндері автонұсқаушы болып та жұмыс істейді. Өзгелерден ерекшелігі Әлия көлік жүргізуді қыз-келіншектерге ғана үйретеді. Автокөліктің рөліне алғашқы рет 18 жаста отырыпты. Оған үйіндегі атасы Әміртай мен әкесі Асқардың жүк көлігін тізгіндеген кішкентайынан көріп өскені себеп болған. Тамаша, көріп жатырмыз. Жалпы тек әйелдерге ғана үйретесіз ба? Иә, тек әйел адамдар. Әйел адамдарға, неліктен әйелдер адамдарға, еркектерге де үйретіп көрмедіңіз? Жоқ. Себебі ер адамдар, ер адамнан үйренген дұрыс деп ойлаймын. Мен әйел адам болғандықтан тек әйелдерге үйретемін, себебі біздің табиғатымыз бір. Сол себепті мен тек қана қыз келіншектерге ғана үйретемін. Иә, тамаша. Иә, енді Алия ханым, сауалдың басын жалпы көлік айдауды өзіңіз қашан үйрендіңіз? Сол туралы бастап айтсаңыз. Жалпы мен өзім көлік айдауды жаңағы ерте бастап қызығатын тұғынмын. Бала кезден бастап десем де болады. Енді бұл ой жаңағы тұрмысқа шықтым. Сонымен жолдасым арқылы үйрендім күйеуіммен. Елді мекеннен тыс жерлерде, яғни трассаларда үйрендім. Бірақ қаланың ішінде көлікті жүргізу маған өте қиын болды. Қиналдым шыны керек. Сол себепті жаңағы өзім, мысалға мен инструкторға барайын десем, күйеуім қарсы болды менің. Күйеуімнің көзіне инструктор десе, тек қана ер адамдар елестейді ғой. Жоқ, бармайсың, болды, бітті. Мен енді айдағым кеп тұр, не істеймін? Сонымен жаңағы оқып алған ғой, енді ерте баса оқып правамды алып алған. Сонымен жаңағы неге шықтым? Жаңағы ютубтардан іздене бастадым уже. Россияның ютубтарынан іздеймін, қалай парковка істеуге болады, қалай жүреді машина, қалай қозғалтады деген сияқты бүкіл жаңа информацияның бәрін қабылдадым. Сонымен қаланың іші бір күні, енді айтып берейін, бірінші рет қалаға шыққан кезімді үйде отырмын, жаңағы маған Карл Маркске бару керек болды. Сонымен қалай барам мен, жаңағы машина тұр үйде, мен айдай берем шет жерлерде, Қайтпастың ішінде айдай берем жақты. Сонымен қазір шығасың, Алия, болмаса мүлдем айдамай қой машинаны, дедім де өз өзіме. Өз өзіме сөйлесіп кейіп болып жүрмін ғой. Сөйтіп сонымен жаңағы қой айдайым дедім де шықтым. Бісмиллямды айтып жайлап Карл Маркске бардым. Тағы одан кейін барғаннан кейін парковка ғой, бізде қиналатынбыз қыздардың. Өзім шыға алатын жерге қойып барып жаяу тірлігімді бітіріп кеп қайтадан үйіме қайттым. Енді бір тер бұрқ ете қалды ғой енді. Сонымен жаңағы сөйтіп сөйтіп өзімнің қорқынышымды жеңе бастадым. Айдамай қалмадым. Сонымен күйеуіммен айдаған негіз өте қиын. Сол себепті мен өзіме жаңағы білмеймін, мен Алланың несі деп ойлаймын біріншіден. Осындай бір жаңа сіңлім үйреттім машинаны. Сол сіңлім айтты, ойбай Алия, сен күшті үйретеді екенсің ғой деді маған. Сол несі қой деп тағы көкейінен кетпейді ана сөз. Айтай, үйрет аламын ба мен шынымен деп. Сонымен жаңа ініме айттым, ол X деген бар еді ол кезде. Сөйтіп ол X-қа жарнама беріп көрші дедім да. Сонымен ол X-қа салды мен номермен. Ой, не деген звоноктар келеді ғой маған. Жаңағы ер адамдардың өзі звондайды. Менің әйелім үйретесіз ба, менің қызыма үйретесіз ба деген сияқты. Сұраныс өте көп. Сонымен біраз адамдарға, қыздарға үйреттім.
сөйттім дағына, енді әйел адам болғандықтан, отбасым болғандықтан, жаңағы балан өмірге әкелу дейміз, е? Сонымен біраз уақыт үзіліп қалды, бұл нем, үйде демалып қалдым. Одан коронавирус дедік бі, әйтеуір, сонымен жаттық. Сөйтіп, жаңа коронавирусты 2020 жылдары біз өте қиын жағдай болды маған. Сонымен, е, жұмысым жоқ болып қалды, сонымен не істеймін енді деп. Не келеді қолымнан менің, бір жұмыс істеу керек қоймаған, бүйтіп жата берген болмайды. Бес балам бар менің, алты балан дүниеге әкелдім, бесеуі бар, Аллаға шүкір. Қалай асырайын мен, мына балдарға жақсы болашақ сыйлағым келеді. Сонымен жұмыс іздей бастадым өзіме. Жаңағы телефоннан ашып, Шымкент работа деп іздей бастадым. Сөйттім да, жаңағы ойлаймын, шашты араз қолымнан келе ме шаш қырқу деймін. Жоқ, ойымен шашты қырқып жатырмын, жоқ, келмейді. Шашты бояп жатырмын, келмейді. Тырнақ істеп жатырмын, келмейді. Немесе торт пісірейін ба дедім. Жоқ, тортты да істей алмай деген. Ошым қолымнан келмеді. Мә, мен сонда қолымнан не келеді? Мен сонда не келеді қолымнан деп Алладан сұрадым. Мен прямо қатты қиналғаннан кейінше. Сонымен мерей автошкола шыға береді жаңағы жарнамада ше. Сөйтем да, ойлым, автошкола неғып шыға береді дейінде өйтіп кетем. Мен қолымна важение келеді ғой деп қоямын тағы да ше. Сөйтіп сонымен жаңағы мерейге звондадым. Сөйткенем жоқ, бізге мұғалім керек деді. Жаңа мен важение үйретемін деп сұрадым ғой мен. Сөйткенем жоқ, апай, бізге ондай мамандар керек емес. Бізге жаңағы мұғалім керек, бізге жаңағы сабақ беретін, ПДД тестке дайындайтын деді дегеннен кейін, а, онда мен ондай істей алмаймын деп өшіріп қоямын тағы да. Сөйтіп ертесіне тағы да звондадым мен соған. Девушка, өтініш, мен қолымнан келеді, көрейік деп. Сөйтіп неғаным, ол айтты, апай, кеп кетесіз ба, жаңағы бастықпен жолығып кетесіз ба деді маған. Сонымен мен бардым. Сонымен барған кезде олар тексереді ғой удостоверениені, там базаға тіркеп өздері жаңағы сотталған, сотталмаған деген сияқты бүкіл информацияларды тексереді. Сөйтіп сонымен тексерді да бастық келмеді. Сонымен мен кеттім, болмады ол жұмысым. Сонымен ой, болмайтын болды, болды дедім да кеттім. Үй жаққа бара жаттым, мен права, не, паспортымды ұмытып кеткенмін ғой жаңағы қызға берген жерімен. Ой, мен праваны ұмытып кеттім, енді не істеймін паспортымды, қой деп қайтадан ертесіне барсам сабақ болып жатыр екен. Сөйтіп жаңағы бастығымыз Алмапай айтты бізге, жаңағы мұғалім керек бізге деп. Сонымен Алмапай, өліп мен сабақ бере алмаймын, мен беріп көрмеген бұрын дегенім, давайте біздің сабаққа қатысып көріңізші, может сіз алып кететін шығарсыз деген екен. Жаңағы сабағына қатысқан едім, ана айтып жатқан нәрсенің бәрін мен білем ғой. Сабақта болып жатқан нәрсенің бәрін білем, маған жеңіл болды. Енді басында кез келген нәрсе қиыншылық болады енді, но бәрін маған оңай келді. Сонымен мен бере аламын дедім, мен бере аламын да сабақты дедім. Сонымен сөйтіп әйтеуір екі жылдың көлемі болды ғой жалпы менде. Осындай міне қазір инстаграмды дамытып жаңағы қыздардың істеген жұмыстарының бәрін салып, осы қазіргі таңда мерей автошкола көлігінде жаңағы сабақ беремін, мұғаліммін. Азанда, азанғы уақытта менде обедке дейін балабақшада психолог мамандығын атқарам. Обедтен кейін жаңағы автошкола мектепте, жаңағы көлік мектебінде мұғаліммін. Важение менде қосымша. Менің хоббиім десем де болады. Маған қатты ұнайды. Осымен әйел бір қолмен бесік тербетіп, те бір қолмен әлем тербетеді деген нағыз Әлия ханымның осы сөзіне арналғандай. Жалпы 18 жасыңыздан бастадыңыз, е, бұл машина айдап, үйреніп. Жалпы қалай қызықтыңыз? Кім қызықтырды? Мен өзім білмеймін. Неліктен машинаға қызықтыңыз? Негізі көп әйелдер машинаға емес, өздерінің бір биге мысалы, фирма ашып, болмаса сондай бірдеңе істеп жатады. Красоты деп қолынан келмейді дедіңіз, е? Иә, ондай нәрсе қолынан келмейді екен. Енді мен қалай болғанын білмеймін. Қалай мен осы жолға түсіп кеткенімді білмеймін, бір Алла туралап тұрды мен. Шыны керек. Қандай да бір белгі болды дейсің. Иә, бірақ мен өзім машинаны қатты жақсы көргендіктен мен білмеймін, айта алмаймын. Сол нәрсем, менің қызығушылығым қазір үлкен, қалай айтсам болады, қыздарға пайдам тиіп жатыр деп ойлаймын. Осы уақытқа дейін қанша шәкірт оқыттыңыз? Санамадым, бірақ мыңнан асып кетті. Мәссаған. Барлығы 7 жылдың көлемі болды ғой мен үйретіп жүргенім. 7 жыл бұрын бастаған мен бұны.
қазір өзбей, жаңа, кәсіби маман ретінде 3 жыл болды. Кәдімгі қазір сертификатым бар, көлігімде тормызым бар, оның құжаттары бар, бәрі заңдастырылып, жаңағы 3 жылдың көлемі болды. Енді өзіңіз психолог маманын деп қалдыңыз, yeah. осы өзіңіздің мамандығыңызда көмектесетін шығар, мәселен, енді көлікте отырған қыз-кеншектер, біз эмоцияға берілеміз ғой, тез беріліміз. Әрине, әрине. Yeah, сондықтан ең бастысы әйел азаматына көлік үйрену үшін қандай қасиет болу керек? Әлде ол қасиетке байланысты емес? Жоқ, қасиет керек болады. Себебі мындай да, машинаға деген қызығушылығың болса, тез алып кетесің. Машина айдағын кел, мен сұрайым қыздардың бәрінен, неге сен машина деген деп жатсын деп, сұрайым, не үшін керек деп. Апай мен жаңағы СМС-тарының өзіне мен түсініп қоям, маған айдау үйрену керекпін, мен айдау керекпін деген қыздарды мен сұрауыз қабылдайым. Маған айдау керек еді деп жүрген қыздарды мен қабылдамаймын. Ол айдау керек еді деп жүре береді олар. Өйткені ана қыздарға қарасаңыздар, ол сөзінен ақ білініп тұрады, машина қатты жақсы көретінін. Ол тез алып кетеді ондай қыздар. Қабілет болу керек қой, қызығушылық болу керек. Көлікті айдайым мен, үйренейім деген ниеті болса болды маған. Мен кез келген қыз үйретіп бере аламын. Самый главный қызығып, ниеттеніп келсе болды. Маған сеніп, сол ғой, ана жерде қалаға шығу оңай емес қой. Жүрек керек оған. Негізі өзімізде қорқамыз, мен де әлі айдай алмаймын, негізі машина. Айдау керек. Жалпы отырған кезде сіз қалай қолдау көрсетесіз ол кісіге? Ең бірінші жағы көлікті айдайтын кезде былай ғой, қолдау көрсеткенде былай. Маған алдыма қыз келді, иә? Мен ол қызға бірінші арнайы автодромға апарам, жабық алаңдарға апарам. Оны бірден қалаға салып жібермеймін. Жаңағы тормозы бар, так этот не газы бар деген сияқты, поворотниктер, айнамен жұмыс жасау, оны ең бірінші маңызды рөл деп ойлаймын. Поворотник, айнаны, тормоз бен газы шатастыратын қызды мен қалаға шығармаймын. Сол. Тағы не айтам? Яғни дым білмей келген адамды сол жерден басынан бастап үйретемін дейсіз ғой? Әрине, нөлден бастаймын мен. Қыздар маған келеді, нөлден қабылдаймын мен. Мысалы, мынандай қыз-келіншектерде кездесіп жататын шығар, күйеуі үйрет болмаса, жігіті үйретіп алдын ала үйреткен, бірақ олар кім дұрыс қабылдай алмай, тағы да үйренгісі келіп жатыр. Ондай қыздар өте көп. Даже білесіздер ма, инструктордың өзінен үйрене алмай келген қыздар бар. Не бір инструкторларға қатысады, ер азаматтарға. Түсіне алмадым деп келетіндер де бар. Енді айтып отырмын жаңағы, әйелдің тілін әйел түсінеді, жанымыз бір, табиғатымыз бір. Ей, сен үстіп айта деп мен оған үйретем. Жаңа сүйемел деп қолдап, мақтап отырам, арасын ұрсып қоям мен ше. Арасын ұрсып қоям, арасын ой молодец деп қоям. В общем, қыздарым үзбей бүйтіп дайындық күнде важение жүрген кезде арасын үзбеу керек, ол курс есебінде бұл нәрсе. Арасын үздім, ол қорқақтанып қала береді уже. Сол үшін аран үзбей, сол қорқынышпен біз жаңағы не дейді, денеміз ғой біздің, қабылдау керек, мына көзімізді, айналаны қабылдау керекпіз. Сол үшін жаңағы аран үзбей, жаңағы батыл қыздар, не бір қыздарға үйреттім ғой, бір күні қуанып кетеді қыздарым, бір күні бүйтіп ренжіп кетеді, бірақ қайтпай ертесіне тағы келеді ғой. Керек қой, өйткені әйел адамдарға керек болып қалды қазіргі таңда. Себебі біздің ер азаматтарымыз отбасын асыраймын деп азаннан кешке дейін жұмыста жүреді. Біздің әйел адамдар батыр ғой, қазір мен қолдаймын әйелді адамдарды. Балаларын үлгереді, баласына мектепке апарады, жаңа сабағына апарады, қосымшасына апарады деген сияқты. Ал өзі болса жұмысына да істеп үлгереді. Керек болып қалды, ол таксимен жүре беретін болса қаншама шығын. Сол себепті жаңағы күйеулері бір машинаны әпереді дағыны, айда үйрен деп жаңағы жүрген ер азаматтарға мен басымды ием, сөйтіп әйелін жіберетіндерге. Енді осы орайда сұрай кетейінші, өзіңіз қалай үлгересіз? Жаңа айттыңыз, бес баланың анасымын деп қалдыңыз. Таңда мемлекеттік балабақшада жұмыс істейсіз, түстен кейін мына жұмыста істейсіз, қалай үлгересіз? Мен таңғы сағат өзім 6:30-да тұрам. 6:30-да тұрам. Үлкен қызым 8-ші сынып болып қалды. Сол қызым көмектеседі маған. Балаларым үшеуі мектепте, екі кішкентай екісер менде. Екеуі балабақшада. Екеуін алып садикке апарам.
Сол обедке дейін сол жерде болам. Одан кейін арасында жаңағы сабағым бар, арасында бір-екі қызды қосын, неге алам ба, және алам. В общем, кешкі сағат 6-да мен егіздерімді алып, үйіме барып, үйде жаңағы әйел боп, үйде отырам, тамақ пісіріп. Ана уже жар рөліне енгендейсіз ғой. Әрине. Керемет. Енді осы орайда бізді көріп отырған қыз-келіншектер бар шығар, қазір көлік үйренемін деп жатқан, иә? Ең басты бір кеңесіңізді айтыңызшы, неден бастау керек? Иә. Қыз-келіншектерге айтарым. Ең бірінші, сіздер, иә, права аламын, көлікті айдаймын десеңіздер, арнайы автокөліктерде оқыса деп. Қазір оқып жатыр қыздардың бәрі. Бәрі білімді қазір қыздар. Автокөлік оқыса, арнайы мамандармен, инструкторлармен жұмыс жасаса, сонда өздеріне қиындық туғызбайды. Бізден ең бірінші инструкторлардан не алады қыздар? Ең бірінші өз басының қауіпсіздігі. Одан кейін қасында отырған адамдардың қауіпсіздігі деген сияқты. Ешкімге зияны тимеу керек. Сол үшін мен ойлаймын, өмір бұл, былайша айтқан кезде. Мен қазір мен өте көз қарасым жоғары десем болады жаңағы нәрсеге. Білімді жүргізуші болу керек қыздар қазір. Өйткені қаламызда қазір көлік өте көп. Өте көп. Камералар өте көп. Бір жерде бірдеңен жаңа өзім үйренем деген қыздарға ше, жаңа ой менде болды. Бір-екі сабағыма келетті, әдемі айдап отқан қыздарым тоқтатып қояды сабағын. Мен күшті айдап кеттім болды дейді. Мен-мендікке салы жібереді кесер деп болады қыздарда. Ал ол артықтық етпейді ғой. Сен ала берсең ана нәрсені. Сен бүгін көрген нәрсені ертең көрмейсің ғой. Сол үшін мен ойлаймын, курс біздің айтқанымызда істесе, біз оларға артық нәрсені неғымаймыз. 5 күндік, 10 күндік, 7 күндік. Мысалға, 5 күнде мен автодромның жолына дайын болып жатыр. Менде қыздар автодромның нөлден келген қыздар болар. Яғни парковка бар ол жерде. Задний, параллельный, змейка 90 градусты деген сияқты, арнайы жаңағы автодромға дайындаймыз. Ал енді қаланың ішімен алатын болса, 10 күн алу керек. Себебі арасында 3-4 күн біз парковкада жүреміз, автодромда. Әбден жаңа парковкаларын бәрін жақсы салып болғаннан кейін, біз осы жайлап қызды қалаға шығара бастаймыз. Сол үшін, ой, мен алып кете аламын, айдап кете аламын деп, енді кім біледі, арасында батыр қыздар да бар негізі. Мен өзім сияқты да, сондай. Енді осы еңбек жолыңызда бір қызықты оқиғаңызбен бөлісіп өтсеңіз. Енді қаншада енді қыздар біз эмоционалды деп айтып өттім ғой, қызықты оқиғаңызбен бар болса. Жарайды, былай айтайын. Осы көлікті үйретуді ең бірінші бастап атқан кезімде бір шәкіртім болған мен. Атын айтпай қояйын. Сол шәкіртімді жаңағы ол кісінің өзінің көлігі бар тұғын, және правасы бар тұғын, қаланың шет-шеттерлерінде айдай береді, өзінің үй жағында деген сияқты. Бірақ үлкен қалаға шыға алмайтын тұғын. Сонда жаңағы инструктор мені жарнамалап тауып алды ғой. Сонымен жолығып екеуміз шыққан кезде мен ол кісіні бірден Қонаева көшесіне салып жібердім ғой. Түсінесіздер ма? Қонаеваға. Менің білімімнің төмендігі сол кезде. Қонаева, иә. Енді ол көше үлкен көше ғой, бай көше ғой. Ана жерде 4 жолақ біз жақта. 4-4-тен 8 жолақты жол. Мен ол кісін салы жібердім. Ол кісінің қолы дыр-дыр-дыр-дыр. Мен тоқтата алмаймын ол машинадан. Тормозым да жоқ. Басқа амалым болмады. Тек қолын ұстап отырдым. Әпке, қорықпаңыз. Мен отырмын жаныңызда. Өз жолағымыздан шықпаймыз. Әдемі болып айдай береміз. Аварийкан қосып қойғанбыз. Әдемілеп айдай береміз. Деп жаңағы осылай сөзбен жаңағы әдем сөйлеп, әдем жақсы айдап жатсыз. Иә, психология ол керек болады екен ол. Әдем айдап жатсыз, айдай беріңіз осы. Қорықпаңыз, аяқ торыңызға қойыңыз деп жүріп міне. Осы мен ойлаймын, бір жағынан қазір маған қызық болып тұр ғой. Но бір жағынан қорқынышты. Сол кезде қорқынышты ол деген. Ол кезде қорықпадым, бірақ қазір қорқамын соны елестетсем. Қазір өйтіп шығармаймын ешкімді. Қазір олай шығармаймын. Қазір маған келеді мысалы қыздар. Мен өзім машинам бар. Айдай беремін, бірақ қаланың ішінде жаңағы бір-екі түсіп кеткен жерлері бар ғой. Мысалға бізде қиылыс қой.
основной қиылыс, соны түсінбейді қызардың көбісі қиналады. Ол жерде қазір дополнительный бар, плюс бар. Плюс пен дополнительный айырмашылығын көбісі ажырата алмайды. Одан бөлек, плюс дополнительныйдан бөлек, оң жақ деген нәрсе бар. Біз солға бұрылған кезде қиналамыз қыздар. Қай жерден разворот істеуге болады мысалға? Екі солға тұрады мысалға. Қайсынан бізге разворотқа болады, қайсынан солға болады деген сияқты. Қыздар шатасады. Жолақ ауыстырудан қиналамыз қыздар. Одан кейін парковка, яғни қаланың ішінде барып, бір жерге барып, қай жерге сен мысалға көлігіңді қоясың? Қойдың мақыл, қайтып шығарасың? Осы нәрселерден қиналады қыздарымыз. Расымен қиын. Менде өйткені менде айтып айтайын, осында Алия ханымға өзім барғанмын көлік үйренуге, бірақ жаңағы айттыңыз ғой, ынта болмағандықтан ба, мен бір рет бардым да ары қарай тастап кеттім. Бәлкім ол да мүмкін. Сондықтан қазір қызығып отырып, бәлкім қайтадан сабақты бастасам ба деп ойладым. Мадина, бастау керек. Қазір жассыздар, үйреніп алыңыздар. Жас қыздар өте тез қабылдайды. О, жасы 40-тан асқан әйелдер мысалға, олар сәл кештеу қабылдайды. Мысалға, жаңа автодром 5 күн дедім ғой, олар 7 күнде может қабылдау мүмкін. Бұл жерде мен оларға жаттатпаймын ол нәрсені, түсіндіремін. Өзі түсіну керек ол нәрсені. Өйткені ол парковка барлық жерде бірдей емес қой. Қаланың іші, машинаның қасына қойған кезде ертең қалада қиналмас үшін мен оны түсініңіздер деп, оны жаттау керек емес ол нәрсе. Жалпы анау шәкірттеріңіздің арасында ең кішкентай, ең үлкендер де болған шығар? Ең кішкентай мен ең үлкен айтып берсеңіз. Айта аламын. Ең кішкентайы менде 15 жасар қыз болды. 15 жасар қыз болды. Ол кісінің анасы маған хабарласты. Менің қызымның жаңағы қызықтыру мақсатында болып тұр ғой қызын. Өзі анасының өзі көлікті айдайды. Бұрыннан айдап келе жатқан кісі екен. Қызымды қызықтыру мақсатында сізге берсем бола ма деп. Мен айттым, жарайды дедім, бірақ жаңағы тек қана автодромда жүреміз дедім. 18-ге толмағандар болмайды ғой қалған шығуға. Сонымен автодром жарайды деді мамасы, болады деді. Сонымен 5 күндік курсыма қатысып, қызы автодромның жолында жаңағы арнайы автодромдар бар, бізде платный жаңағы жекеменшік, барамыз сол жаққа. Сол жерде қызы деген зырылдатты ғой машинаны. Тез қабылдайды. Парковканы тастейді, параллельный тастейді. Затем мамасына уже ертең 18-е толды, дайын қызы. Кішкене қалаға бер жібереді, ары қарай. Но қызы алып кетеді. Сол мақсатта берді. Ең үлкені? Ең үлкені менде 62 жастағы. Ол кісіден мен сұрадым. Апа дедім, сіз неге осы жасқа келіп көлікті үйренейін деп жатсыз деп сұрадым мен ол кісіні. Мен сұрай беремін. Өйткені мен білу керекпін ғой. Сонымен ол кісі айтты, мен де бала кезден тоже арманы болған екен ол кісінің. Арманы болған екен. Күйбің тіршілік дейді жаңағы, бала шаға өсіру, жеткізу деген сияқты біз әйел адамдар өзіміз бітіп қойып қоямыз негізі. Ол дұрыс емес. Енді міне балаларымды жеткіздім, өсірдім деп жаңағы келіп тұрмын деді. Тоже правасы бар ол кісінің. Айдап кетті апамыз. Айдап кетті, ол кісіге оңай болды. Өйткені өзінің ынтасы болды. Ынтасы болды ол кісінің. Айдап кетті, қызығады машинаға. Негізі көлікті толығымен үйреніп шығу үшін қанша уақыт керек? Негізі 10 күнде негізі жақсы болып шығады да. Бірақ маған бір айдай қатысқан қыздар болды. Бір ай арасын өспей. Ол әркімге әрқалай. Бір ай қатысқан қызымда болды. Өйткені ол кісілер жаңағы, мен кейін ойладым өзім, неге мына кісі бір ай береді да әйелін деп. Күйеуі ол жерде жаңағы, бар қатыс, не сен 10 күн үйреніп қалдың ба? Бар қатыс деп жаңағы күйеуінің көзі ашық болып тұр ғой. Ондай кісілерге мен ризамын. Әйелі жүрмін, ой мен айта аламын ғой деп. Сен, мен әйеліне айттым кейін, сіз өйтпеңіз, неге өйтесіз? Күйеуіңіз дұрыс айтады, күйеуіңіздің айтқанын істеңіз деймін ғой. Әйел адам бәрібір біз өзімізге бетіп қаламыз ғой, қимаймыз ғой. Соны өйтпеңіз, кейін түсінді ол, түсінді. Сондай артықтығы етпейді. Негізі базовый курс 10 күн қабылдаса, ары қарай сіздің ынтаңыз болса,
ары қарай алып кете беріңіз. Кейбір жерлерде түсінбей жатсаңыз, маған сол жерден звондап сұрап атқан қыздарым бар. Әпке, мен мына жерде тұрмын, қазір не істеймін деп бір өзі шыққан. Мен айтамын, қара, сен мына жерде өттің ғой, біттің ғой деп мен сол жерде түсіндіріп жіберемін. WhatsApp-қа ілесіп суретке түсіріп жібереді. Жылдам ғой қазір қыздар. Мен телефоным 24 сағат қосылып тұрады WhatsApp-қа. Ну, енді бізге берілген уақыт өзімірісінен жетіп қалды, осы көрерменге айтар ысқылас тілегіңіз болса, мархаба, сөз кезегі өзіңізде. Не деймін, білімді жүргізуші болыңыздар, жолдарыңыз әрқашан ақ болсын, қыз кеншектер қорпаңыздар, көлікті жүргізіп үйреніңіздер, главный арман, жағы армандарыңыз болса, алға қойған мақсаттарыңыз болса, ұмтылыңыздар қыздар. Үйреніңіздер, мықты қыз болыңыздар деген керек. Сізге де алғысым шексіз, келіп бізге қызықтарыңыз бен пайдалы ақпараттарыңыз бен бөліскеніңізге, жұмыстарыңызға тек сәттілік тілейміз. Жақсы күндерде жолығайық деп қана, алғысы көп, шәкірттеріңіз көп болсын дейміз. Рахмет, отырар телеарнасына тоже алғысым шексіз.